Қайырлы күн, құрметті желі қолданушы оқырман қауым. Екінші дүниежүзілік соғыстың қасіреті талай шаңырақты шайқалтты. Соғыстың кесірінен қаншама тағдыр талқыға түсті. Біреу жалғызынан, біреу жан-жарынан айырылып, талай боздақ көктемей жатып солды. Қан шайқастарда азаматтарымыз ерліктің ғажап үлгісін көрсетті. Қар жастанып, мұз төсенген 30 жылдарда біздің ауданымыздан 7627 жауынгер аттанып, оның көбі өз отбасына оралмады. Бейбіт күнге жету жолында жасаған ерліктерін ешқашан ұмытпаймыз. Осылардың ішінде 8 жауынгеріміз Кеңес одағының батыр атағына ие болды. Олар Иван Николаевич Семенович, Қаратай Илья Васильевич, Кобиков Хамид, Лутфулин Сулхи, Тышқанбаев Қожахмет, Пашченко Анисим Павлович, Борисенко Павел Петрович, Хмел Павел Васильевич. Осы жауынгер бабаларымыздың қатарында болған, ел жаудан қорғаған ер бабалар Хамид Кобиков пен Қожахмет Тышқанбаев жауынгерлерімізге биыл 105 жыл толуда. Туғандарына өмірбаяндық шоу өткізудеміз. Тышқанбаев Қожахмет 1916 жылы Талдықорған облысы Пальфов ауданында дүниеге келген. 1942 жылы қаңтар айында әскерге шақырылады. Майданның алдыңғы шебінде болып, 490 танкіге артиллериялық полктың зеңбірек нысаншысы сержант Қожахмет Тышқанбаев Керчь маңындағы шайқаста ерекше көзге түседі. 1943 жылы 2 қарашада танк шабуылына тойтарыс беру кезінде танкіні өзіне жақын келген жүкітіп 5 танкіні жойып жібереді. Сол шайқаста қаза табады. Ұрыстағы ерлігі үшін оған КСР жоғары кеңесі төралқасының жарлығымен 1944 жылы мамырдың 16-сында Кеңес одағының батыры атағы беріледі. Алматы облысы Пальфов ауданында Үшарал ауылында Тышқанбаевқа мемориалды тақта орнатылған. Кобиков Хамид Қожамбердіұлы 1916 жылы Алматы облысы Пальфов ауданы Сарбел ауылында дүниеге келді. Қатардағы жауынгер, зеңбірек командирі Сталинград түбінде Днепр мен Ордер жағалауында, Берлин мен Прага көшелерінде жаудың тосқауылын бұзып өтіп, жаудың миномет батареясы мен бірнеше пулемет ұясын жойып жібереді. Ұрыста Кобиков 4 бронды машинасын істен шығарады. Ол ерліктерін бағалап, КСР жоғары кеңесінің төралқасының жарлығымен Кеңес одағының батыры атағы беріледі. Сондай-ақ 2 дәрежелі отан соғысы Қызыл жұлдыз орденімен марапатталады.